Алматыда салиқалы ұрпақ қоғамдық қоры жаңа оқу жылына дейін 2000 балаға оқуға қажетті құралдар әпермек. Мектепке жол акциясы аясында жүзеге асып жатқан іс-шара бүгін Алатау ауданында өтіп, жергілікті оқушыларға керек жарақ табыс етілді. Ұйымдастырушылар аз қамтылған отбасыларға осылай жан-жақты қолдау көрсетілер болса, балалар еш кедергісіз білім алады деп санайды. Бұл Алматы білім басқармасымен бірге атқарылатын шаруа. Неге десеңіз, өйткені бұл білім басқармасында мектептерде осы әлеуметтік жағдай төмен отбасылардың тізімдері бар. Біз сол кісілермен бірге осы тізімдерге қарап таратамыз. Сондай-ақ Алматыда балаларға жақсылық сыйла атты шара өтті. Оны қала әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссия ұйымдастырып, көп балалы және жалғызбасты аналарға қаржылай көмек көрсетті. Яғни 30 баланың әрқайсысына 20 мың теңге берілді. Бүгінгідей жаңалығы желмен жарасқан, ой орысы ғарышпен таласқан уақытта білімді болу өмір талабы. Сондықтан еш бала өз қатарынан қалмай жақсы білім алу үшін біріншіден ол біздің парзымыз. Балаларға алдағы жылғы оқу жолында мықты денсаулық, жақсы ұғымдық, білім жолында сәттілік тілейміз.